Облыста 20 Отан соғысының ардагері және мүгедегі тұрады. Жергілікті атқарушы органның шешіміне сәйкес Отан соғысының ардагерлеріне және мүмкіндігі шектеулі тұлғаларға 2 миллион теңге көлемінде қаражат беру бойынша шешім қабылданды. Бүгінгі күнге бұл қаражаттың барлығы Отан соғысы ардагерлерінің есеп шоттарына аударылды толығымен. Бұдан басқа облыс аумағында 6700-ге тарта Отан соғысы ардагерлеріне теңестірілген азаматтар, яғни ардагерлер тұрады. Ол жерде тыл еңбеккерлері, сонымен қатар соғыс майданында болып елге қайтпаған жесірлер осы жерде тұрады. Ол азаматтарға былтырғы жылы 30 мың теңге көлемінде болатын болса, биылғы жылы тыл еңбеккерлеріне, сонымен қатар Ұлы Отан соғысына қатысушы ардагерлердің жесірлеріне 50 мың теңгеден беру бойынша шешім қабылданды. Тағы бір өзгеріс, яғни Ұлы Отан соғысына ардагерлеріне теңестірілген тұлғаларға ол 100 мың теңгеден былтырғыдай осындай төлемақылар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні төлемақыларының барлығын есепшоттарға аудару жұмыстары толығымен басталды. 3 мамырға дейін облыс бойынша толығымен аяқталатын болады.